Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін бізде массив бойынша жұмыс, массив және де масс библиотекасы. Жалпы масс деген библиотекаға келетін болсақ, масс библиотекасын біз импорт арқылы іске қосамыз. Импорт масс. Масс деген негізі Pythonның өзіне енгізілген функция. Масс функциясының негізгі функцияларын шығаратын болсақ, dir дейміз да, dir, кейін mass дей саламыз. Вот. Осыны шығарып көрейік. Python main.py. Вот. Осыншама бізде функциялар бар. Cell дейді, sinus дейді, floor дейді, fabs дейді, тағы сол секілді. Жалпы біз бүгін масс функциясының бірнеше функциясын қарастыратын боламыз. Көп емес. Жалпы масс функциясының негізгі бір функцияларының бірі, ол негізгі бір мәндерінің бірі, ол пи саны. Пи саны дегеніміз 3,14, 3,14, 15, 9 біреуде осылай кете береді. Негізінен шегі жоқ сан. Осы санды шығара көрейік. Ол үшін print дейміз да, mass кейін точка. Осы жерде барлық функциялар көрсетілген. Осының ішінде бізде p деген функциясы бар. Хорошо. P. Mass p. Ол константа болғаннан кейін, ол сан. Осыны аластып, так, запускать етейік. Вот осындай сан екен. Осындай сан екен бізде p саны. Вот. Негізі масс функциясына келетін болсақ, негізі бір мысал ретінде көрсетейік. A деген сан болатын болса, A деген 2 сан болатын болса, соның квадратын шығарып көрейік. Print mass.pow дейсіз да. Pow. Сосын A санның өзін алыңыз, кейін оның дәрежесі. Дәрежесі бізде 2 болады. 2-нің 2 дәрежесі бізде 4 болады. Мысал ретінде 2-нің 10 дәрежесін шығарып көрейік. Ол бізде 1024 болу керек. Осылай 1024 деп шығарып береді. Масс функциясының сонымен қатар түбірі бар, түбір табу. Ол үшін так көрсетейік, 4-дің түбірі 2 екенін білеміз. Біз аласта просто mass sqrt дейсіз ғой. Sqrt. Вот. Потом осы санның өзін бересіз. Вот ол түбірін шығарып береді. 2,0. Осылай жұмыс жасайды екен. Негізі тағы масс функциясының көптеген функциялары бар. Мысал ретінде синус деп көрейік. Бұл жерде радиан ретінде қабылдайды. Мысалға радиан бізде 60 болсын, 60 болсын, 60. Осы 60-тың радианы бойынша шығарып береді. Вот осындай сан екен. Радиан. 30 болсын. Радиан. Так, 30 бойынша шығарып береді. Тағы сол секілді. Так, сонымен қатар бізде көптеген функциялары бар. Бірақ оған тоқталмай ақ қояйық. Негізінен масс функциясы керек кезде пайдаланады. Негізінен бізге аса бір қатты маңызды емес бұл. Бүгін бізде жалпы көп акцент массивтерге қойылатын болады. Жалпы массивтің функцияларына келетін болсақ, print, dir и потом list. List деген бізде массивтің негізгі анықтамасы. Осылай массивті анықтағымыз келсе, осылай жасайды екенбіз. Вот. Массивтің бізге негізгі керегі осылар: append, clear, copy, count, extend, index, insert, pop, remove, reverse және де sort. Мысал ретінде осылардың барлығына тоқталып кетейік. Мысал ретінде біздің массивіміз болсын 1, 2 болсын. Массивдің ішіне негізі кез келген типтегі данныйларды қоссаңыз болады. False және де кәдімгі false. Мысал ретінде none болсын. None. None. Осыны сортировать етейік. Ол үшін біз не істейміз? A.sort дейміз бірінші.
а точка сорт. Бірінші сортировать етеміз, кейін осыны шығарып көрейік. Көрейік шынымен де сортировкадан кейін қандай мән шығады. Так, ол жерде неге сортировать етпей алды? Яғни бізде сортировканы int пен string'та жасауға болмайды екен. Яғни int пен string қатар келсе жасауға болмайды екен. Жарайды, онда мысал ретінде тек сандардан тұрсын желік. Тек сандардан тұрсын массивіміз 1, 3, 34, 0, 90 және де 6 болсын. Сортировка жасайық, және де бұл бізде сортировка түрінде шығып береді. Sort деген бар, сосын бұл жерде негізінен айтып кететінім reverse дейсіз да, reverse. Потом true десеңіз болады. Бұл қандай нәрсе береді? True. Мұндай не керек емес. Қарапайым тұр. Вот. Бұл кері ретпен сорттап береді. Хорошо? Кері ретпен сорттау үшін осылай reverse, true дейсіз. Так, вот. Жалпы осы. Тағы бір бізде несі бар, ол reverse. A.reverse дейсіз. A.reverse дейсіз. Бұл массивті кері ретпен шығарып береді. Кері ретпен шығарып береді. Сонымен қатар бізде тағы бір функциялар бар. Мысал ретінде remove. Remove деген ол мән бойынша кетіреді. Мән бойынша. Именно сіз саныңызды бересіз, кетіретін. 90-ды бересіз, ол 90-ды кетіріп тастайды. 90-ды берсеңіз, ол 90-ды кетіріп тастайды. Қалған сандардың барлығы өз орнында қалады. Сонымен қатар тағы да бар, ол бізде pop. Pop, наоборот, индекс бойынша. Индекс бойынша pop жасайсыз, pop бірінші индекстегіні кетіре салсын. Pop бірінші индекстегі кетіріп тастайды. Бірінші индексте 34 тұрды, ол 34 жоқ, қазір тек 4 қалды. Сонымен қатар бізде insert деген бар. Insert деген наоборот, popқа қарама-қарсы ол қосады. Insert негізі 2 мән қабылдайды. Индекс мысалға 8-ші емес, 4-ші индекске 66 санын қоссын. 4-ші индекске 66 санын қоссын. 4-ші индекс демей-ақ қояйықшы, давайте түсінікті болу үшін 2-ші индекс дейік. 2-ші индекс ол 0, 0-ші индекстегі сан, 1-ші индекс, 2-ші индекс. Ең қараңыз. Қайта запускать етсек, ол 66-ны 2-ші индекске қойды да, 0-ді ығыстырып жіберді. Сонымен қатар тағы да бар, ол бізде индекс. Индекс деген осы санның мәнін қайтарады. Индекс дейсіз да, индекс. И ішіне мысалға бізде бар сан 6. 6-ны шығарайық. Индекс 6 дегеннен кейін осыны шығаруымыз керек. Print индекс. 6-нан индекс. Вот, осылай. Вот 4-ші индексте. Шынымен де 4-ші индексте, 0-ші индекс, 1-ші индекс, 2-ші индекс, 3-ші индекс, 4-ші индекс. Сонымен қатар бізде extend бар. Extend, қателеспесем, extend дейді. Кейін мән 4 болсын. Extend 4. Вот. Запускать етсек. Extend. Extend 4. Extend жасамай тұр. Жақсы. Extendті байланбай қойық. Негізі extend деген insert секілді нәрсе. Сосын бізде count деген бар. Count деген a.count дейсізді. Кейін мысал ретінде біздің массивімізді 6 саны 3 рет болсын. 6 саны 3 рет болсын. Вот 6 санын 3 рет екенін шығарып береді. 6 дейсіз. Ол 3 рет 6 бар екенін шығарып береді. Сонымен қатар бізде
copy деген бар, copy деген копировать деп ойлаймын. Және clear деген бар. Clear просто a.clear дейсіз. a.clear дейсіз. Кейін запускать етесіз. Және біздің массивімізді тазалап береді екен. Сонымен қатар append дегені бар. Сонымен бітеді деп ойлаймын. Так, append дегені бар. Append. Қалған функциялар аса бір қатты маңызды емес. Олар біздің былай кіріспе курсымызға мән бермейді. Append деген соңғы мәнге осы бір мәнді қосамыз. Соңғы орынға осы мәнді қосамыз. Соңғы орынға осы мәнді қосамыз. 7 деген соңына барып жалғана қойды. Негізгі массивтің функцияларымен таныстық. Енді жалпы массивпен жұмыс жасап көрейік. Біз жалпы массивті анықтағаннан кейін оның ішінде жұмыс жасау үшін көбіне циклы пайдаланамыз. Ол цикл ретінде for I in range циклы жұмыс жасайды. Range. Және де біз неше рет жұмыс жасамыз керек? 5 рет жұмыс жасамыз керек. Әр жұмыс жасағанда біз белгілі бір функцияны, яғни осы циклдің ішіне, осы массивқа соңына біздің итерациямыздың мәнін қосайық та, кейін осыны шығарайық. Осы бір массивімізді шығарып көрейік. Бұл не істейді? Яғни әрбір итв-ны массивімізге қосып шығады да, одан кейін оның мәнін қайтарады. Егер де мынандай жақшыларды көргіңіз келмесе, көзіңіз ауырса, балына жұлдызша қоясыз да, кейін есеп шығарсаңыз, ол мынандай жақсы шығады. Түрлері де болмайды. Так, енді қараңыз. Жалпы массивтерге келіп тоқталсақ осы. Так, давайте массивтерге бір қарапайым есеп. Бізде массивіміз бар, массивтің ішінде сандар бар. 3, 5, 7, 6, 99, 100, 45, 12, 24. Осындай бір сандарымыз бар екен. Осындай бір сандарымыз бар екен. Не осы сандар бойынша біз жұмыс жасаймыз. Мысал ретінде біздің задачамызда былай деп тұр. For I in range. Біз мына ұзындығын білмейміз, бірақ біз әрбір санмен жұмыс жасауымыз керек. Ондықтан біз не істейміз? Range ішіне len a дейміз. Len a деген ұзындығына дейінгі итерацияны жасадыңыз деген сөз. Вот. И давайте мынандай қояйық. Егерде массивіміздің енші индексіндегі саны тақ болса, мәні тақ болса, тең болады 0-ге. Сіз оны шығарыңыз дейді. Print a itv. Басқа жағдайда else continue. Жалғастырып кетіңіз. Кейін осы кодымызды запускать етсек, тек қана біздің жұп сандарымыз шығарып береді. Егер тақ сандарды қаласаңыз, 2-ге бөлгенде қалдығы 1 болады дейсіз. Сол кезде ол тақ сандарды шығарып береді екен ішіндегі. Мысал ретінде индексі бойынша десек. Ал егер индексі тақ болатындарды шығарып берсеңіз десеңіз, ол индексі тақ мәндегі заттар шығарып береді. Яғни бұл жерде i-міз int типында. Бірақ бізде көбіне массивке келген кезде for I in a дейміз. Яғни итерацияны әрбір itv-ны ол a массивінің ішіндегі әрбір мәнді қабылдайды. Print I дейміз. Қараңыз, бұл қандай айырмашылық береді? Бұл, былай айтқанда, әр itv біз былай шығарып жүретін едік қой, itv-ны осылай деп, ол енді жұмыс жасамайды. Осыны запуск етсеңіз, traceback шығады, out of range. То есть, бұл былай айтқан кезде ошибка. Хорошо? Ошибка. Неге? Себебі біз i-міз қазір
бірінші итерацияда 3 болады, екінші итерацияда 5 болады, үшінші итерацияда 7 болады, сосын 6 болады, 99 болады. А 99-шы бізде элемент біздің массивімізде жоқ. Оқтан біз егерде әрбір элементін шығарғымыз келсе, просто и деп аламыз. Яғни для каждого элемента, бұл жерде давайте элемент in array дейік. In array. Осылай түсінікті болады негізі. И каждый элементтен шығарып тұрмыз деген сөз ғой, былай айтқан кезде. А мынаны array дей салайық. Array. Осылай более түсінікті деп ойлаймын. Так, қайтадан запускать етсек, сол бір мәнді қайтарады. Бірақ егер де біз бүйтіп не істейтін болсақ, empty'мізді сөйтсек, ол как массив ретінде шығып береді. Осылай әдемі қылып. Либо точка empty'ге шетіне әр принттен шетіне пробел қойып шығарады. Хорошо? Шетіне пробел қойып шығарады. Запускать етеміз, сәмен де осылай әр шетіне пробел қойып шығарып берді. Бұл жерде үтір және пробел қойып шығарып берді. Хорошо? Енді қараңыз. Жалпы массивтермен жұмыс жасаған кезде, индексацияны жақсы білу керек. Вот. Енді давайте біз бүйтейік. Бізде екілік массив болсын. Екілік массив дегеніміз не? Екілік массив дегеніміз жалпы қарапайым тілмен айтқан кезде массивтің ішіндегі массив. Вот. Осындай нәрсе. Мысал ретінде біздің массивімізде мынандай 1, 2, 3 деген болсын. Кейін бүйтеміз да, оның ішінде тағы бір не бар? Массив бар. Онда 4, 5, 6. Вот. Осындай нәрсені біз екілік массив деп айтаймыз. Яғни массивтің әр элементі өзінің ішінде бөлек бір массив. И біз 7, 8, 9 деп екілік массивпен қалай жұмыс жасаймыз? For I in range len A дейсіз. Хорошо? Len A дейсіз. Біздің случайымызда array болсын. Array. Бұл элемент, давайте элемент 1 болсын. Элемент 1. Вот. Давайте print элемент 1. Элемент 1. Қазір не үшін элемент 1? Соны түсіндіретін боламын. Запускать етеміз. 0, 1, 2-ні шығарып берді. Так, бұл индексация ретінде жасап тұр. Давайте array'дің элемент 1-ін шығарсын. Хорошо? Элемент 1. Вот, элемент 1. Array'дің элемент 1-ін шығарсын. Сонда array'дің әр элементінің өзі массив болып тұр ғой. Вот. И осы элементтің өзін шығарып тұр. Бірақ біз ішіне, яғни осы массивтің мына бір сандарына 1-2-ке доступ алу үшін тағы бір цикл жүгіреміз. Ол цикл элемент 2 in range len элемент 1. Элемент 1. Яғни бұл қандай мағына? Бұл мынадай мағына. Сіздің мына бір итерацияда элемент 1 деген бірінші индекс бойынша алынады. Кейін. Так, бұл бізде array болады. Array элемент 1. Array элемент 1. Вот. Онда біздің бірінші былай айтқан кезде, былай түсіндірсем, қарапайым тілмен сіз итерация жасайсыз range арқылы. Range арқылы элемент 1 деп индексті аласыз. Ол мысалға 0-ші индекс, ал 0-ші индексті өзінің ішінде бір массивтір. Сосын сол массивтің өзіне len array элемент 1, яғни осы массивтің
нөлінші индекстегі массивтің ұзындығы бойынша итерация жасайсыз. Ол итерация уже 0, 1, 2 деп жасайды ғой. Сосын давайте print array element 1, кейін element 2 дейсіз. Ішінен доступымыз алдық десек солай. Онда бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 деп шығарып береді. Элемент 1 деген мына бір үлкен массивқа доступ береді. Мынау бірге мыналар доступ береді. Жақшаның ішіне кіргіңіз келсе, тағы да бүйтіп жасасаңыз болады. Осылай кете береді. Негізінен. Давайте негізінен циклдар үшін бір күшті задачаның бірі for I in range 5, for G in range 5. Сосын print I көбейту J. Мына жерде 1 бүтір 5 плюс мына жерде 1 бүтір 5 болсын. 1 бүтір 5. И әрбір итерациядан кейін пробел қояйық. Әр ішкі цикл біткеннен кейін оған просто принтті шығарайық. Енді қараңыз. Осы кодты запускать етсек, осылай біздің әр итерациямызды өз-өзіне көбейтіп шықты. Енді қараңыз, бұл қалай жұмыс жасап тұр деген сөз болуы мүмкін сізде. Бұл бізде мынандай жұмыс жасап тұр. Мына бірді алады да, біздің бірінші иіміз бір болады. Потом ішкі цикл басталып кетеді. Ішкі цикл 5-ке дейін орындалады. 1-ден 5-ке дейін. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Потом, мына бір ішкі циклымыз бітті. Принтіміз шықты. Міне, пробел қойылды мына жерге. Пробелдан кейін иіміз 2-ге тең болды. Мына бір иіміз 2-ге тең болды. Кейін қайтадан 2 көбейту 1, 2 көбейту 2, 2 көбейту 3, 2 көбейту 4 деді. Кейін осы циклымыз тағы да бітті. 3, 4, 5 деді. Мына жерге тікті. 4 көбейту 1 деді. 4 көбейту 2 деді. 4 көбейту 3 деді. Әнде 4 көбейту 4 деді. Негізі осы. Енді қараңыз. Жалпы түсінікті деп ойлаймын. Негізі бір күшті түсініп алу үшін біз мынандай бір нәрсе жасайықшы. Бізде қарапайым массив берілген. Қарапайым массивтің ішінде 1, 2, 3, 4. Давайте append нелерге, индекс append соларға инсертке жасап көрейік. Бұға аррay'іміз пустой болсын. Бізге белгілі бір сан беріледі. 100 деген сан берілсін. Осы 100-ге дейінгі жай сандар. Жай сан деген қандай? Бірге және өзіне бөлінетін сандарды осы R деген массивке қосып шығыңыз дейді. Ол үшін істейміз. For I in range 100-ге дейінгі дейді. Жай сандар 2-ден басталады. 100-ге дейінгі 100 плюс 1. 100 плюс 1. Бірақ бізде 100-дің орында n жұмыс жасап тұр. n плюс 1. Осы. Және әрбір for I емес, уже for J in range. Ал тақтыққа тексеру үшін істейміз. Әр санды 2-ден бастап сол санға дейін бөлеміз. Ал сол сан ол бізде i саны. Егерде біздің мына бір I санымыз процент J санымыз қалдықсыз бөлініп қалған кезінде, қалдығы 0-ге тең болған кезде, бізде флаг деген болсын. Флаг деген ол
айнымалы flag true, яғни флагымыз мына бір нәрсе орындалған кезде flag then false болады, яғни тақтығымыз орындалмай қалды, яғни бұл жайсан болмай қалды. Бұл сан жайсан болмай қалды. Мына ішкі цикл біткеннен кейін айтамыз, егер де флагымыз, біздің мәніміз тең болса true, яғни мәні өзге дейін бөліп шыққанда мәні өзгермеді, яғни 2-ден бастап өз-өзіне дейінгі сандарға бөліп шыққан кезде ешбір біріне қалдықсыз бөлінбеген жағдайда array деген массивімізге қосамыз append біздің немізді i-мызды, i деген іште сан, мына бір санымызды, 100-ге дейінгі сандарымызды. Болды, содан кейін просто массивімізді шығарамыз. Print array. 100-ге дейін 25 тақсан бар. Шымен де ол 25 екенін шығарып едім. 25 екен тексеріп көрейік. Print len array. Көрейік. Шымен де 25 па? 25 тақсаны бар екен. Енді қараңыз, бізде бұл қалай жұмыс жасап деген сұрақ қой. Неге 2 сразу кіріп кетті ішіне? Потому что мына жерде i-мыз 2-ден үлкен, яғни 2-ден кіші болу керек. Бұл кезде false болады, яғни циклға кірмейді. Сразу флагымыз true болады. Бұл кезде arrayға сразу 2 деген мән кіріп кетеді. Қалған кезде де мысалға 13 деген санды алайық. 13 барады 2-ден 13-ке дейін. 13-ке дейін бөлім шығады. 13-ті 2-ке бөледі, қалдығы 1. 13-3-ке бөледі, қалдығы 1. 13-4-ке бөледі, қалдығы 1. 13-ті 5-ке бөледі, қалдығы 3. 13-ті 6-ға бөледі, қалдығы 1. Сөйтіп 12-ге дейін бөліп шығады да, қалдығы көп, слишком. Қалдығы 0 емес. Сол кезде мына бір шартымыз орындалады да, осы цикл біткеннен кейін. Соған біздің 13 деген санымыз қосылады. Неге 12 болмайды? Потому что 12-ні 2-ке бөлесіз, қалдығы 0. Сразу флагымыз false болады. False болғаннан кейін оған кіретін мәніміз бізде кірмей қалады. Флагымыз міндетті түрде өзгертілмеген болған кезде. Жалпы осы енді біз бүгінгі видеомызда мынандай нәрсені шығарамыз. Бізде ассемблтағы задача бұл. Бұл задачада былай айтылған, бізде дейді 4 ойын болады дейді. 4 ойын болады. Бұл баскетбол деген задача ассемблта. Іздеп көрсеңіздер болады. Ассемблтағы баскетбол деген задача. 4 рет ойын болады. Әр цикл сайын ойын сандар болады. 2 болады, 3 болады. Бірінші команда 2 ұпай жинады, екінші команда 3 ұпай жинады. Екінші команда бірінші команда 3 ұпай жинады, екінші команда 1 ұпай жинады. Сол секілді төртінші команда, бірінші команда 8 ұпай жинады, екінші команда 4 ұпай жинады. Сосын бірінші команда 10 ұпай жинады, екінші команда 5 ұпай жинады. Әр итерация сайын 4 ойыннан кейін осы біздің суммаларымыз шығады екен. 10 қосу 8, давайте біз бірінші команданың жинаған ұпайларын санайық. 2 қосу 4, қосу 8, қосу 10. Қанша болады? 18, 22, 24 болады. Екінші команда 3 қосу 1, қосу 4, қосу 5. Қанша болады? 13 болады. Тағы сол секілді. Командамыздың жинаған ұпайы кіші болатын болса, осы бір саннан, ол кезде біз осы бір массивтің, яғни бірінші команда жеңді деген нәрсені шығаруымыз керек. Бұл қалай жұмыс жасайды? Бұл бізде былай жұмыс жасайды. Біз циклымыз болады, a тең 4, яғни a-мыз 4 болады. Циклымызда for I in range. For A in range, range A болады. 4 рет орындалады. И әрбір командаға сумма бірінші команда дейік, тең 0 дейік. Сумма екінші команда тең 0 дейік.
И бізде білеміз да, что бірінші команда бірінші енгізеді санын, оқтан оны біз x деп алайық, x1 деп алайық, бірінші ойындағы. Ол бірінші команданікі. Input. Давайте былай жазайық. x1 бүтір x2. Сосын оны map арқылы бөліп алайық. Int түрінде input арқылы split пробелмен. Бұл мына бірінші мәнге x1, бірінші енгізілген мәнді x1-ге береді, екінші енгізілген мәнді x2-ге беріледі. Осы map осы мәнді екеуіне тағайындайды. Int арқылы input'ымыз өзгертіледі. Split пробел арқылы бөліп алады. Map пробел арқылы бөліп, бұларға мәнін береді екен. Вот, осылай. Сосын сумма 1 қосу тең болады x1, сумма 2 қосу тең болады x2. Сосын цикл біткеннен кейін айтамыз. Егер де сумма 1 үлкен болса сумма 2-ден, онда print бірінші команда, бірінші құрам, яғни команда десілайық, команда жеңіске жетті. Бірінші жеңді десілайықшы. Бірінші жеңді. Егер екеуі тең болған кезде, или сумма 1 тең болса сумма 2, ол кезде print ничья деген қазақша тең болды дейді. Тең болды. Әйтпесе, ондай болмаған жағдайда print бірінші команда жеңіске жетті. Екінші команда жеңіске жетті. Екінші команда екінші жеңді дей салайық. Екінші жеңді. Кодымызды запускать етейік. 4-5 болсын. Бірінші команда 4 ұпай жинайды, екінші команда 5 ұпай жинайды. Бірінші команда 10 ұпай жинайды, екінші команда 23 ұпай жинайды. Бірінші команда 100 ұпай жинайды, екінші команда 50 ұпай жинайды. Бірінші команда 7 ұпай жинайды, екінші команда 3 ұпай жинайды. Бірінші команда жеңді, потому что 110, 121 ұпай жинаған. Бұл жерде 73, 78, 81 ұпай жинаған екен. Print сумма 1, сумма 2 дей салайық. Көрейік, шыменде 4-5, 123, 150, 73, 211 екен. Екінші команда 81 ұпай жинады. Тағы бір тексеріп көрейік. Input 1, 1. Тең болды 4-4. Осыменен бүгінгі видеоролигіміз өзіме жетті. Видеоролик ұнаған болса, лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгін